Hey, ассаляму алейкум достар. Қалайсыңдар, амансыңдар ма? Бүгінгі видеода досымның жынына тиіп топ бір аламыз ба деген. Ал қазір досым вообще Free Fire ойнамаған. Қазір код командамен шақырайық оны. I didn't choose to lead. Leadership chose me. Ей, жап аузыңды. Короче, қазір дуо режимге қойып шақырайық досымызды. Эй, ассаляму алейкум достар. Менің қасымдағы досым осы, амандасып қой. Ассалауму алейкум достар. Қалайсыңдар? О, достар, қазір Free Fire'ды вообще ойнап көрмеген досыммен топ бір аламыз ба? Ертеңте көретін боламыз. Сендер лайктарыңды басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер. Ал ендеше, кеттік каткіге. Басалшы әкеңе ал. Мына қырсық болады ғой мен дегенде, емес пе? Алло, досым. Чё там? Ана. Чё там? Топ бір аламыз деп ойлайсың ба? Білмеймін ау, көреміз ал. Сен ойлайсың ғой, бірінші рет ойнайын деп жатырмын. Білмеймін, қай жер ұнап тұр саған сол жерге? Қай жер ұнап тұр, бір айтшы бір. Қай жер ма? Так, карта бар екен мына жақта. Ойбай. Осылай. Марсқа тек кеттік, Марс деп тұр мына жақта. О, давай, давай. Марс электрик. Жоқ. PUBG ойнаған, мынау FF ойнаған екі түрлі екен. Free Fire'дың графикасы әдемі мына шама. PUBG балық деші. Иә. Сәтті қуғыдан. Осы мына жақта адамдар қатты ойнай ма или кім боттар да бар ма екен? Бәрі жақсы ойнап қоюы мүмкін бұл жақта. Болды, қорғап жүресің ғой мені. Давай, давай. Ей, не болды саған? Мына жақта бәрі қатты ойнайды ғой. Бастамай жатып қойды. Хорошо. Ой, пидорас, пидорас. Ой, ай, пидорас. Чё там, брат, жаңа ұят болып қалды, енді қайтадан новыйдан бастайық енді. Все, брат, кеттік, бастайық. Тағы ойнайық. Давай. Осы жолы топ бір алмасақ білмеймін. Басталу ұзақ қой мына. Соны айтамын. PUBG сияқты тез басталмайды екен бір жаман жер. PUBG тез басталатын ба еді? PUBG көп адам ойнай ма, тез басталады. О, Free Fire бомба жоқ қалды дейсің ғой. Соны айтамын. Free Fire деймін. Мен бірінші рет ойнап жатырмын, мені дұрыстап қорғап жүр, брат. Давай, давай. Өзім де ондай ойнап қоямын деп айта алмаймын. Болды ғой. А, басталды. Досым, осы жол өзім айтайын, жаймен, жаймен деп сол кезде ұтамыз. Құдай қаласа. Все, брат. Қаяққа түсеміз, жаңа мен түсетін жер болмай қалды ғой. Қазір мына жерден саған бір бежевать ал осы осы жерді лутать етіп алайық. Кеттік, асықпай лутать етіп алайық. Болды, болды. Там оружие жоқ қой досым. Досым кеттік, адамдардың атсай, бәрін қырайық. Күтсек барша лут жинап алу керек бұл жақта. Жаймен, жаймен. Жақта не мынау? Сандыры құлап бір нәрсе. Соны жеп ал, ол ана қақпа толтырады. Қақпа таусылған кезде. Болды ғой досым. Досым, сен қатты жүгіресің бе менен қалай? Мен жай жүгіремін бе? Ана мына жерде тұрады, бомба тұратын жерлер болады мына жерлерде, сондай жерде жүгіретін бар, соны бас, соны жүгіреді. Үйреніп алдым да. Жүр, мына жаққа қарай барайық, мына жақта адам болуы мүмкін, абайла. О, мына жерде адам бар екен, жүр, мына жаққа жүрші. Азаттай өлтіріп кетіп, екеуміз екі жаққа шашып. Ей, машина, машина, абайла, абайла. Кетіп қалды, кетіп қалды, таста, қаш, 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 қаш. Қаш, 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 мынаның ішіне, менің артым. Мынаның артына бірден тығылып кетті, жасылдың. Абайла. Мен саған стенка беремін, как күтіп тұр. Мә. Ой, мынау да PUBG сияқты екен ғой, ұқсас екен ғой негізі. Ұқсас, ұқсас. Мен артынан жүгір, мына жаққа қашып кетейік, мына адамдардан лут жинап алғаннан кейін келеміз. Қаш, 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 қаш. Өліп қалма, өліп қалма. Жүр, жүр, артына жүр, тез, тез. Жүгіретін боласың. Oldu, oldu. Базар жоқ, қызық ойын екен ғой негізі. Достар тапсаң, вообще қызық бұл ойын. Адамдар бәрі мықты ойнай ма? Да, да, да. Базар жоқ па? Ана мен жеген санбақ уақытым. Жүр, мына факторидің ішін улучшать етіп тастайық. Адам болса аттық, біз ойнай аламыз ғой. Сен ойнай аласың ғой. Барынша тамам. Бұл жақта дальний, ближний деген болады, ана дробаш, сондайлар, ближний аласың. Павк сияқты көтере береміз. Жақта картадан да бір нәрсе көрсетіп отыр, қызыл. Қызыл? Иә. О, адамдар ғой. Барма, барма, өлтіріп тастайды ол сені. Адамдар ма? Адамдар. Біздің қасымызда. Абайла, абайла. Ана жер ғой, ана жерде жүр. Тиіспей көрейік оған. Да, да, бастысы тығылып ойнау керек. Болды, болды, тығылып ойнаймыз. Не, сосын саған мынаны көрсетейін қазір. Мен өліп қалған жағдайда мынаумен құтқарып аласың мені. Ай, пидорас, қашып кет сен, қашып кет. Или жаңа жерге құтқарып ал, айтқан жерге құтқарып ал. Иә, иә. Құтқарады бұл. Оқтан құтқарады, оқтан құтқарады. Красавчик, брат. Кеттік, брат, адам өлтірейік енді, қаншама лут жинадық. Болды, болды, қазір. Жүр, мен артына еріп жүрші, артына еріп жүр. Болды, болды, брат, кеттік. Қазір. Мына бас, мына үстін, кеттік. Мынандай да бар ма не, Free Fire'да? Иә, да. Базар жоқ. Базар жоқ екен ғой. Так. Мынау не ол мынау? Бұда лут береді, андай кілт тапсаң. Лут бере ма? Базар жоқ. Дамытып тастаған ғой Free Fire. Баяғыда ойнау керек. Сен айтқаннан кейін ойнамап едім мен. Айттым ғой саған. Сол сен айтқаннан кейін енді керек. Баяғыда ойнағанда. Адам жүр ана жерде. Адам? Ат оружием болса. Ана бір нәрсе қойып алдық. Ана сені абайла, абайла. Абайла, жаңағы досым қысып жатыр бізді. Ебать нахуй. Мен онда немене оружие атыла ма? Атылады, атылады. Ата бер. Адамы көздеп ата бер. Оқ көп екен менде. Хорош. Бір кел. Бір келдің, давить етсең. Ана жақта біреулер өздері атысып жатыр. Жүр, мына жаққа жүр, артына еріп жүр. Мына жақтан айналып барып өлтіреміз оларды. Алдымызда біреу кетіп бара жатыр ғой. Өлтір, ат, ат, ат. Хорош. Біреу құлады ма, бір нәрсе істеді. Во, во, өлтірдің сен оны. Ой. Давайте всех. Красавчик. Мен сияқты мынау да жаңадан бастап отыр ғой деймін. Білмеймін. Базар жоқ, бір адам өлтірдім. Красавчик. Екі адам жүр. На зонада, на бетте. Абайлап ойнау керек, так, любой время келіп қалуы мүмкін. Болды ғой, үйреніп алдым, атамға айырамын. Әше, машина жүр, абайла. Сен дауыс шығып жатыр бәсе. Адам ат. Йо, сен де қатты ойнайды екенсің. Нормально, нормально. Досым қай жаққа кетіп қалды сен? Мына жаққа келсін, мына жаққа еріп жүр, мына жаққа жүр. Сен атың жазылып тұрған жаққа ма? Иә, иә. Машинамен келдім саған. Болды, болды. Мынау қандай машина мынау? Пиздец, машина бұл деген. Ат, ат, ат. Пидорас қашып бара жатыр. Атқып тастадым. Жажим, сила. Аха. Базар жоқ, уже жатқызып бүкіл айырып жатыр па, кеттік, тағы айыра берейік. Давай. Ана өз өзін құтқара алмасын. А, мына жерде тұр ғой. Так. Енді намай. Енді 11 адам қалыпты, 11 адам қалыпты, топ бір алып тастау керек енді. Досым, смело ғой. Сен қатты ойнайсың, сен айыратын шығарсың қазір. Көреміз. Базар жоқ. Досым, мында прям мықты ойнайтын адамдар бар ма екен, прям біз айыратын? Иә да, неше түрлі мықтылар, неше түрлі боттар. Базар жоқ. Мен сияқты жазып алса екен, қазір бәрі Free Fire'ды қойып жатыр деп естіп едім. Сондай екен ол. Сондай ол. Мен енді келіп жатырмын ғой. Біреулер енді келіп жатса, біреулер енді істеп жатыр. Бастап жатыр. Адам, адам. Ат, ат, ат. Ат, ат, адам, абайла. Хорош. Хорош. Болды, болды, болды. Смело деп қоясың. Әне, ана 11 адам деп тұр ғой, соның қапталында тұрады. Қызыл. Қап-қызыл болып па? Иә, иә. Аспанда адам келе жатыр. Қақта? Сен жүгіретінді бас. Жүгіретін бе? Ебать, жүр, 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 қаш, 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 қаш. Мен өлдім ау. Достар, менде пинг болды. Сол себепті топ 5 алып қалған болатынбыз. Топ 2, топ 3 алуға болатын еді. Енді топ 5-ке де шүкір етеміз. Чё там, досым? Чё там? Нормально, топ 1 алмасақ та топ 5-ке кіріп кеттік қой. Онан қысып кетті. Болды ғой. Әзірше болады ғой. Әлі талай видеолар түсіреміз алда да. Сол кезде топ 1 аламыз. Болды ғой, досым, енді жаймен үйрене беремін ғой. Болды, болды. Енді видеоны аяқтайық. Видеоның соңында өзің подписчиктерге бір сөздер айтып жібер. Ал достар, енді лайк басып каналға тіркеліп отырыңдар. Коммент жазып, біз осылай түсіре береміз әрі қарай. Болды, болды, достар. Досым айтқандай, каналға тіркеліп кетіңіздер. Лайктарыңды басып кетіңдер. Лайк көп болған сайын видеода көп болады, достар. Ал давайте, жігіттер, аманшылықта.